Армысыздар 24 кезет арнасында әлеует бағдарламасы эфирде Маншук Мақсұтқызы. Ұлттық кәсіпкерлер палатасы елімізде жаңа форматты базарлардың бірыңғай стандартын бекітуді ұсынды. Бұл туралы палатының басқарма төрағасы Абылай Мырзахметов мәлімдеді. Барлық облысқа бірдей стандарт жасалуы қажет. Яғни базарлар жабық болуы керек, көліктер тұрағы, дәретханалар, зертханалар болуы тиіс. Сатушыларға жағдай жасап, санитарлық нормалар көрсетілуі шарт. Сонымен қатар салық төлейтін кассалар немесе салық органдарының агенті отыруы тиіс, деді Мырзахметов. Бұған қоса ұлттық кәсіпкерлер палатасы жаңа форматты базарларды салуды бизнестің жол картасы 2020 бағдарламасына енгізуді ұсынып отыр. Бұған үкімет қолдау көрсетті. Жаңа форматты базарларға субсидия берілу керек. Сонда кәсіпкерлер бұл іске белсене кіріседі, деп түйіндеді Мырзахметов. Ағымдағы жылдың 6 айында елдегі банктер ипотекалық несиелеуге 96 миллиард теңге бөлген. Осы аралықта құрылыс құны 294 миллиард теңгеден асып түсті. Бұл туралы Ранкин Кейзет хабарлайды. Жалпы биыл жаңа үйлерді қолданысқа беру қарқыны өткен жылмен салыстырғанда 18%-ға өсті. Еліміз бойынша қаңтар-маусым аралығында 3,4 миллион шаршы метр тұрғын жай қолданысқа берілген. Бұл өткен жылдың сәйкес кезеңіне қарағанда 500 мың шаршы метрге көп көрсеткіш. Жарты жылда 27 мың жаңа пәтер халық игілігіне берілді. Ал былтыр 6 айдың ішінде 23 мың баспанада қоныс тойы тойланған болатын. Нысандардың салынуы әсіресе Алматы облысында белсенді жүргізілуде. Өңірде 6 айдың ішінде 4956 пәтер кілті иесіне табысталса, екінші орында әрине Астана тұр. Маңғыстауда индустрияландыру картасы аясында соңғы 4 жылдың ішінде 43,126 миллиард теңгенің өнімі шығарылды. Бұл туралы облыстық индустриалды инновациялық даму басқармасы хабарлайды. Үкіметтің қаулысымен үдемелі индустриалды инновациялық даму мемлекеттік бағдарламасы қабылданған 2010 жылдан бері бағдарламаға жалпы сметалық құны 243 миллиард 83 миллион теңгені құрайтын 31 жоба енгізілді. Соның арқасында Маңғыстау облысында 6000-нан астам жұмыс орны ашылды. Оның ішінде сметалық құны 49 миллиард 110 миллион теңге болатын 2 жоба республикалық индустриалдыру картасына, ал жалпы құны 193 миллиард 973 миллион теңгені құрайтын 29 жоба индустрияландыру картасына қосылды. 2010-2013 жылдары жалпы инвестициялық көлемі 169 миллиард 138 миллион теңгенің 23 жобасы аяқталып, нәтижесінде 2134 адам екі қолға бір күрек тапты. Хабарымыздың соңында Форекс Клаб мәліметтеріне тоқталсақ, 7 тамыз бейсенбіде евро мен доллар жұбының жолы болмады. Котировкалар төмен қарай құлдилап 0,14%-ға арзандады. Еуропа орталық банкінің төрағасы сандық жұмыстардың болатынын қадап айтты. Осы ретте жұптың бағамы 1,3336-ға дейін төмендеді. Ал алтынның керісінше саудасы қызып 0,53%-ға қымбаттады. Құнды металдың унциясы 1312,21 доллардан саудаланды. Алтынға тәуекелді активтер жағымды әсер етуде. Brent маркалы мұнайдың бағасы 1,05%-ға өсіп, баррелі 106,136 доллардан сатылды. Қара алтынның қымбаттауына шикізат тасымалына қауіп төндіріп тұрған Ирактағы жағдай әсер етті. Енді 8 тамыз бүгінгі күннің болжамдарына келсек. Еуро аймақта маңызды экономикалық есептер жарияланбайды, алайда нарық үшін есеп қисаптан гөрі геосаяси шиеленіс жағдайындағы тәуекелдер маңыздырақ болып тұр. Сондықтан еуро мен доллар жұбы біраз қысым көруі ықтимал. Осы ретте котировкалар 1,3340-тан 1,3300-ге дейін құлдырауы бек мүмкін. Ал алтынға геосаяси жағдайлардың ушығуы керісінше майдай жағуда. Шиеленіс әлі шырқау шегіне жеткен жоқ. Сондықтан құнды металдың бағасы өсе бермек. Осылайша алтынның унциясы 1321,116 доллардан сатылуы ғажап емес. Қор нарығында АҚШ президенті Барак Обама Иракқа әуеден соққы жасауға қамданып жатыр деген алып қашпа әңгімелер айтылып жүр. Ал Ирак ОПЕК-тегі мұнай тасымалдау бойынша екінші орында тұрған мемлекет. Қауесеттің таралуы Brent маркалы мұнайдың қымбаттауына әкеп соқты. Бүгін қаралтының құны 108,123 доллардан сатылуы ғажап емес. Әлеует бағдарламасының әзірге айтары осы. Біздің хабарымыздың электронды нұсқасын 24 кезет сайтынан және барлық әлеуметтік желілерден оқи аласыздар. Келесі кездескенше аман сау болыңыздар.